Жол құрылысы мамандарының жоғары құзыреттілігі сапалы автожолдар жасау барысында негізгі факторлардың бірі болып табылады. ҚазЖолҒЗИ жанындағы құзыреттілікті дамыту орталығы алты бағыт бойынша біліктілікті арттыру курстарының сұранысқа ие 30-дан астам бағдарламасын ұсынады. Біздің орталықта жолшылар кез келген мәселелерді нәтижелі шешу үшін озық білім мен дағдыларға ие болады. Біздің тьюторлар – көп жылдық тәжірибесі бар кәсіби мамандар. Курстардың мазмұнына зертханаларда да, нақты объектілерде де дәріс және практикалық сабақтар кіреді. Біз сондай ақ сіздің қажеттілігіңізге бейімделу үшін көшпелі форматтағы оқыту курстарын ұсынамыз. 2024 жылы 500-ден астам жолшы біздің курстарымыздан өтті. Соның нәтижесінде алған білімдерін бүкіл ел бойынша өз жобаларында қолдануға және жұмыстың жоғары сапасын қамтамасыз етуге мүмкіндік алды. Бір тыңдаушы белгілі бір білім мен дағдыларды игеруді растайтын белгіленген үлгідегі сертификат алады. Құзыреттілікті дамыту орталығының курстарына жазылыңыз және өсу мен жаңа жетістіктер үшін жаңа көкжиектерді ашыңыз. ҚазЖолҒЗИ жанындағы құзыреттерді дамыту орталығы – автожол саласы мамандарының біліктілігін арттыру жөніндегі жетекші орталық.